Мэлс Елеусізев. Алматыны 12 балдық жер сілкінісі күтіп тұр дейді. Сол кезде 28-ші Панфилшылар паркіндегі орыстың шіркеу оған аман қалған. Белгілі эколог, табиғат экологиялық қозғалысының төрағасы Мэлс Елеусізев Алматы қаласында кез келген уақытта 12 балдық жойқын жер сілкінісі болатын былтыр күзде айтты. Бұл туралы ол Нартай Аралбайұлына берген сұхбатында айтқан болатын. Алматы қаласын 12 балдық жер сілкінісі күтіп тұр деген сөзді мен бекер айтып жүрген жоқпын. Баяғдан белгілі зат. 1912 жылы үлкен сілкініс болды. Сол кезде 28-ші Панфиловшылар паркіндегі орыстардың шіркеуі ғана аман қалған. Өте керемет салынған, қираған жоқ. Ал Алматының барлығы қирап қалды. Ал қазір сондай жағдай болса сұмдық болады. Ғылыми негізде енді кез келген уақытта болуы мүмкін, себебі арада 100 жыл өтті. Тарих көрсеткендей, әр 100 жылда қайталанады. 12 балдық жер сілкінісінде адамдардың тірі қалу ықтималдығы өте нашар. Қазіргі үйлерден шыға алмай қалады. Совет үкіметі уақытында үйлер 5 қабатты ғана болатын. Ал қазір 20-30 қабатты үйлер қиын. Жер сілкінісі 12 балға баратын Индонезия, Жапония, Курил аралдары, Чили елдерінен кейін 5-шісі біз. Физикада инерция покоя деген ұғым бар. Ол дегеніңіз, сейсмикалық толқын төменгі жақта болғанда, жоғары жақ толық сақталады. Кезіндегі 5 этаж бекер емес. Қазір салып жатқан үйлерде ешқандай сапа жоқ. Үкімет бұл мәселені шеше алмайды әрине. Біз соған байланысты ұсыныс жасап көрсеттік. Трубадан жасалған шкаф болады. Электромагнитті толқын сейсмикалық толқыннан 10 секунд бұрын келеді. Сол кезде звонок шырылдағанда 5-10 секундта соның ішіне кіріп отыруға болады. Оның ішіне су, құжат, киім, бағалы бұйымдарды сақтауға болады. Негізі, халық ақырын-ақырын қайтадан ауылға бару керек. Алматыда тұруға болмайды дейді танымал эколог. Құрметті көрермендер, сіздер не дейсіздер? Сақтықта қорлық жоқ демекші, үкімет тарапынан да айтылып жатқан кеңестерді мұқият тыңдаңыздар.